Универсиада халықаралық университеттік спорт федерациясының ұйымдастыруымен студенттер арасында өтетін дүниежүзілік спорт ойындары. Мыңдаған талантты жастардың басын қосатын бұл тартысты бәсекелер 2 жылда бір өтеді. Универсиада жеңімпаздары алтын, күміс және қола медальдармен марапатталады. Оған студенттер, аспиранттар және жоғарғы оқу орны түлектері қатысады. Қатысушылардың жас аралығы 17-ден 28 жасқа дейін. Алғашқы универсиада ойындары 1960 жылы Францияның Шамони қаласында өтті. Оған әлемнің 16 елінен 145 спортшы қатысып, 39 медаль жиынтығы сарапқа салынды. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Көптен күткен бүкіл әлемдік 28-ші қысқа универсиадада келіп жетті. Әлемнің 57 елінен 2000-нан аса спортшы бақ сынайтын бұл айтулы бәсекенің әр сатын Асыл арнаның түсірілім тобы да өздеріңізге ұсынбақ. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әлем назарын салған бұл үлкен шараның ашылу салтанаты Алматы Арена мұз сарайында болып өтті. Онда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзі арнайы келіп қатысып, қонақтарға және спортшыларға жарыста үлкен табыстар тіледі. Құрметті қонақтар, қымбатты спортшылар мен жанкүйерлер, бүгін Ұлы-дала елінде салтанатты спорттың ұлы мерекесі. Санаулы сәттерден соң Ақбас Салатаудың баурайында универсиада алауы жағылады. Байрақты бәсекенің лаулаған символын адамзат әлемінің әр түкпірінен тамашалайтын болады. Қазақтың ежелгі әдет ғұрпымен салт-дәстүрінен хабар беретін қойылымдармен басталған универсиаданың ашылу салтанаты көрерменді таң-тамаша күйге түсірді. Келген қонақтар мен шараға жиылған жастар осына үлкен доданың елімізде өтетіне қуаныштарын жасыра алмады. Бүгінгі кеш өте керемет болды. Универсиада ондай енді бір үлкен нәрсе күттік негізі, бірақ біздің ойымызда күткенімізден әлдеқайда мықтырақ болды деп ойлаймын. Көріп кәдімгідей бір ана әнұранды айтқан кезде денеміз тітіркеніп Былайша айтқанда көзіме бір қуаныштың жасы келді. Өте жақсы, өте керемет сәтті өтті деп ойлаймын. Байрақты бәсеке 8 спорттық нысанда өткізілді. Атап айтқанда, Сұңғар халықаралық трамплиннен секіру кешені, Балон Шолақ атындағы спорт сарайы және Алматы облысындағы Алатау шаңғы биатлон кешені, Табаган ойын сауық кешені, Медеу мұз айдыны және Шымбұлақ тау шаңғысы курорты, сондай-ақ Алматы арена және Халық арена мұз сарайлары. Айта кеткен жөн, универсиада қарсаңында салынған арнайы нысандар енді ел игілігіне жарамақ. Қысқы спорт ойындарына арнап бой көтерген ойын нысандары келешекте түрлі жарыстар өткізіп тұруға да өте қолайлы. Сонымен қатар жастарымызды қысқы спорт түрлеріне тартуға да ықпал етпек. Тізе берсек пайдалы тұстары мен мұндалап шыға береді. Әрине олардың нәтижесі уақыттың еншісінде. Ал осы қысқы универсиада аяқталғаннан кейін Алатау ауданында салынған атлетикалық ауылдың 2000-ға жуық пәтері тұрғындарға таратылатыны көңілге қуаныш сыйлайды. Универсиада қарсаңында ойындардың 12 түрінен барлығы 86 медаль жиынтығы сарапқа салынды. Олар тау шаңғы спорты, шаңғы жарысы, биатлон, мәнерлеп сырғанау, шорт-трек, шайбалы хоккей, кёрлинг, сноуборд, фристайл, шаңғы мен трамплиннен секіру, конькимен жүгіру спорты, шаңғы қос сайысы. Осы спорттық ойындардың барлығына елімізден 175 спортшы қатысады. 28-ші бүкіл әлемдік қысқы универсиаданың алғашқы күні шаңғышылар ойынымен басталды. 8 медаль сарапқа салынған жарыста Қазақ елінің спортшылары бір күміс, екі қоланы қоржынға салып, көшбасшылар қатарынан көрінді. Жарыстың екінші күнінің қазандығы одан сайын қайнай түсті. Әлемнен сайланып келген сайыпқырандар тартысты сайыстарда бар өнерін ортаға салып жатты. Ел рухы мен ұлт намысы үшін Қазақ елінің спортшылары да туған жердің төсінде дес беріп қалмай, Қазақстанның туын биікте желбіретті. Алты құрлық назарын салған әлемдік ойындарды тамашалау үшін шетелдік қонақтармен қатар Алтай мен Атыраудың арасын жалғаған ағайындар да алып шаһардың сыйлы мейманы болды. Көптеген көрермендер жарыс күндері арнайы нысандарға ағылып жатты. Тіпті жарыс нысандарында бос орын қалмай жатқан кездерде болды. Универсиада ойындарында Қазақ елінің спортшылары ел үмітін ақтады. Жарыстың алғашқы күнінен бастап Қазақстан құрамасының жүлде қоры тек молая түсті. Ал екінші күнде алғашқы алтын медальді биатлон жарысынан Алина Райкова алды. Ол 15 шақырымдық жекелей сында топ жарып, универсиада ойындарының екі дүркін чемпионы атанды.
Как я уже говорила, биатлон непредсказуемый вид. Биатлон ерекше спорт түрі. Мұнда әр спортшыны мәреге дейін мұқият қадағалау керек. Алматының биатлон трассасы әлемдегі ең күрделі трасса. Мен Қазақстанның мұнда әлі талай халықаралық ойындарды өткізе алатынына сенімдімін. Международные соревнования такого уровня. Ну, совершенствоваться. Бүйікті бағындыру ешқашан кешті кетпейді. Әр спортшы ұсақ түйек қателіктерін толықтыру арқылы жеңістерге жетеді. Осыдан кейін Жапонияда Азия елдері бойынша жарыстар өткізіледі. Онда да ел мерейін арттыру үшін барымды саламын. На чемпионате мира да тоже постараюсь бороться за медали. Көзді ашып жұмғанша 28-ші бүкіләлемді қысқа универсиаданың кезекті күнделігі жабылуға таяды. Ел үмітін арқалап, бар өнерін ортаға салған жалынды жастар байрақты бәсекелерде аянып қалмады. Апта бойы өткізілген жарыстың қорытындысы анықталды. Аллаға шүкір, еліміз жалпы құрамалық есеп бойынша 11 алтын, 8 күміс, 17 қоланы еншілеп, 36 медальмен Ресейден кейінгі екінші орында еленді. Төрт күл дүние көз тіккен айтулы додада спортшыларымыз әлемге өз шеберліктерін мойындатты. Биылғы жылғы өткізілген 28-ші бүкіләлемдік қысқа универсиада елімізге көптеген пайдалы дүниелер сыйлады. Халқымыздың руханиятын дамытып, көкірек көзін одан сайын аша түсті. Дархан даланы мекен еткен дана жұртымыздың қолынан келетін мүмкіншіліктердің мол екендігін сезіндірді. Тәуелсіз Қазақ елінің әлем алдында еңсесін тік ұстайтын тұғырлы мемлекет екендігін ұғындыруға айтарлықтай үлес қосты. Көзді ашып жұмғанша Алматыдағы 28-ші бүкіләлемдік универсиадада аяқталды. Алматы аренада өткен салтанатты жабылу рәсімінде мыңнан тұлпар шыққан сайып қыран саңлақтарға, сондай-ақ ел намыс үшін барын салған ойыншыларға құрмет көрсетілді. Ал айтулы кешті тамашалауға келген қонақтарға түрлі қойылымдар ұсынылды. Жалпы спортшылар шеруіне 57 елден 2000-нан аса спортшы қатысты. Мыңдаған көрермен спорт тұманының майталмандарын, соның ішінде қазақстандық ойыншыларды дуғыл шапалақпен қарсы алды. Жабылу салтанатында Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев, Халықаралық студенттік спорт федерациясының президенті Олег Матыцин сөз сөйледі. Спорт сүйер қауым. Құрметті Матыцин Мырза, мың жылдық тарихы бар Алматы екі апта бойы әлемнің спорт сүйер қауымының көз тартар орталығына айналды. Осы уақыт ішінде әлем Қазақстанды, Қазақстан әлемді жаңа қырынан таныды. Халықаралық қауымдастық халқымыздың тамыры терең мәдениеті мен қанына біткен қонақжайлығын, үздіксіз даму мен әлемдік бәсекелестіктегі қайратын сезді. Алматы универсиадасы әлем спортының тарихына өзіндік ізін қалдырды. Дүбірлі доданың салтанатты ашылу рәсімінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев спорт бейбітшілік пен татулықтың, ынтымақтастық пен тілектестіктің символы. Жер жаһан көз тіккен бұл универсиада нағыз жастық жігердің аламаны, жарқын жеңістердің бастауы. Болашақ олимпиада чемпиондарының мектебі деген болатын. Халықаралық студенттік спорт федерациясының президенті Олег Матыцин Мырза биылғы жылғы Алматыда өткізілген универсиада осыған дейінгі ойындардың ішіндегі ең үздігі болғандығын тілге тиек етті. Елбасына, Алматы қаласы әкіміне, ұйымдастырушыларға ерекше алғысын білдірді. Қайырлы кеш, Алматы! Демистр Бакиджан Сагинтаев, премьер-министр Республики Казахстан. 12 күн бойы өткізілген әлемдік дода мінекей аяқталып қалыпты. Фисудың атынан алдымен елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа, универсиаданы ұйымдастырушы қауымдастыққа және Қазақстанның спорт федерациясына алғысымды білдіремін. Сондай-ақ Алматы басшылығына, халықаралық федерация өкілдері мен ерікті жастарға шексіз рахметімді айтамын. Келесі қысқы универсиада Сібірдің қақ ортасында орналасқан Ресейдің ірі мегаполис орталығы Красноярск қаласында өтетін болды. 28-ші қысқы универсиаданы ресми түрде жауып, келесі универсиаданы қабылдап алу үшін ортада Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек Мырза мен Красноярск қаласының басшысы Эдхам Акболатов сөз сөйледі. Я благодарю Алматы за особую атмосферу восточного гостеприимства. Яркие спортивные универсиада 2017-нің қаласы біздің есімізде. Барысынды мықты, атақты Алматы апорты секілді жас, қазақ кілемі секілді көркен болып сақталмақ. Алматыға рахметімді айтамын. Таким запомнится ваш город у
участникам и гостям Универсиады 2017. Салтанатты жабылу рәсімі универсиада туын жинап, алауды сөндірумен аяқталды. Алматы аренаның алып шаңырағының астына жиналған көпшілік бұл шарадан да ерекше әсер алып қайтты. Ал шахыннан келген ағайындар универсиада ойындарын өз көздерімен көріп, жабылу салтанатына қатысқандарына дән риза. Мен ерікті болдым осы универсиадада. Мен үшін универсиада бұл үлкен белес деп есептеймін, себебі бұл универсиадада мен тек Қазақстанның атынан емес, сонымен орай бүкіл әлемге біздің қазақ елінің жастары қандай екенін білдіріп, сонымен қатар жаңа достар, жаңа таныстық және де шет елдердің адамдарымен танысу мен үшін үлкен бір жетістік болып есептеледі. Оңтүстік Қазақстан Шымкент қаласынан келдім. Универсиаданы көру үшін жасым 79-да. Универсиадаға өте қуаныштымен келдім. Және қуанышпанын кетіп атырмын. Әсіресе оның ашылу және жабылу мерекелері өте тамаша өтті. Мынау Ресей Республикасынан кейін біздің Қазақстанымыз 57 мемлекеттің арасында екінші орында алып отыр. Бұл деген бізге қазақ халқына мен өзіме өте бір жақсы қуаныштамын. Қысқы универсиада өте жақсы өтті деуге болады. Бізде бірінші рез болып тұр сондықтан да. Барлық жағынан дайындығымыз да жақсы болды. Ауарайда көмектесі деп ойлайым, Алматыда бел қар мол жауып, қысқы универсиадаға қарсы. Осындай жарыстарды енді қашанда жүлделі орындардан көріне берейік. Екінші орын алды Қазақстан. Бұл деген өте үлкен жетістік деп ойлайым. Осы зрелищное мероприятие, многие эмоции, на самом деле много. Өте керемет ойындар болды. Мен қазақ жастарының көтеріңкі көңіл күйіне риза болдым. Мен Қазақстанның бұл жарыстардағы жеңісі мақтануға әбден лайық деп санаймын. Показали. Это просто большой класс на самом деле. Мінекей құрметті телекөрермен, төрткүл дүние назарын салған бүкіл әлемді қысқа универсиадада өз мәресіне жетті. Еліміз жалпы командалық есеп бойынша Ресейден кейінгі екінші орынды иеленді. Енді дәл осындай байрақты бәсеке Ресейдің Красноярск қаласында болмақшы. Онда да спортшыларымызға толағай табыстар тілейміз. Еліміз тек қана жеңісті тұғырлардан көріне берсін. Күніміз шуақты, деніміз қуатты болсын ағайын.